Көлік құралдарын сататын дүкендерді қазір сауда қызып тұр. Дөңгелек саудалап жүрген жүргізушілердің қазір бағаға қарайтын түрі көрінбейді. Өйткені күре жолға қар түсті. Қысқа резинаға ауыспаған көлік тайғанақта жүре алмаса анық қыстың қамын жаз ойламағандар амал жоқтан бағасы көтерілген дөңгелектерді сатып алып жатыр. Төрт резина 100 000 теңгеден жоғары сомаға шығады. Екі апта бұрын дөңгелек ауыстыру орындарында қытайлық көлік шиналары бар болды. Бүгін барлық дүкендерге телефон соқтым. Бәрінде қытайлық дөңгелек жоқ. Ал басқа ел өнімдерінің бағасы ұшып тұр. Өзім BMW көлігіне дөңгелек іздеп жүрмін. Мына жерде көлік шинасының бір данасы 106 000 теңге. Әрине сатып аламын. Басқа амалым жоқ. Кешелі бері дөңгелек ауыстыру орындарының алды ұзын зонар кезек-кезекке түннен тұрған көлік иелері де бар. Мәселен, Темірбек Жүргенов көшесінде орналасқан үлкен көлік құралдарын сататын дүкен күніне 100-ден астам көлік дөңгелегін ауыстыруға қауқарлы. Дүкен қызметкерлері бағаның қымбаттауын жоққа шығармады. Әсіресе Ресейден жеткізілетін дөңгелектер құны жоғарылаған. Қазіргі ауа райының қолайсыздығынан бізде өте қарқынды жүріп жатыр жұмыстар. Себебі қазір мына қар түскеннен бастап осы бүгінгі күнге дейін 4 күннен бері жұмыс қарқынды жүріп жатыр. Болашақта 10 күнге дейін осылай жалғасуы мүмкін. Қымбатшылықты туындатып тұрған бізге қазір жағдайда мына көрші мемлекетті, Ресей мемлекеті, себебі көбі зауыттар сол жақта орналасқан, көбі производителдердің. Қазір ояқтың қолайсыз жағдайларының кесірінен бізге сәл себептер тиіп жатыр. Сол себепті дөңгелектер қымбаттауда. Себебі Россияда көбі зауыттар жұмыс істемей жатыр. Дөңгелек тапшылығын жою үшін қаладағы орталықта Еуропа елінің өнімдеріне тапсырыс берген әр тұтынушы автошинаның келуін шамамен бір апта күтуге мәжбүр. Қазір сол жағдайлардың бәрін айналып өту үшін біздер тікелей заводтарға шығып жатырмыз. Европейский производительдерге қазір біздер өзіміз тікелей Мишлен брендін ұстанамыз. Соны бұрын соңды біздер Ресей халқынан әкелетінбіз, Ресей елінен. Енді қазіргі кезден бастап ол Европадан келетін болады бізге. Қазір бұйырса алдымызда күтіп отырып бірінші поставкілерін осы ноябрьдің аяғына қарай келуі керек. Клиенттің күту мерзімі, егер де өзі сол европейский брендті ұстанатын болса, ол кісінің жағдайын біздер бірінші жақын маңайдағы өзіміздің филиалдарымыздан қараймыз. Егер де жетіспеушілік болған жағдайда жобасы 1-7-10 күннің аралығында әкеліп бере аламыз. Қазір жеңіл көлік дөңгелегі 20 000 теңгеден басталады, ал былтыр 15-16 000 теңгеге дөңгелек сатып алуға болатын еді, дейді жүргізушілер. Әйгерім Есмұртова, Жасұлан Жұбай, тәулік.